Давили меня, мучили, избивали, пытали. 2,5 месяца я сидел с заключенными в камерах. 5 человек меня избивали. Жарияланған бейнероликтерді түсіру үшін Аблязовтың ақшасына Киев қаласында жарнамалық агенттік және азиаттық келбеті бар кәсіби актерлар мен модельдер жалға алынған. Азат Ньюс бейсенбінің маңыз оқиғаларын ұсынады. Прагасудиясында Нұргүл Тапаева. Сәлеметсіздерме. Шеттегі оппозиция халықты шеруге шақырады. Билік мұны алауыздық пен арандату деп ескертеді. Бас прокуратура митингіге шықпау туралы арнайы мәлімдеме жасап, тыйым салынған Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысы актер жалдап алауыздық тудыратын ролик таратты деп хабарлады. Қозғалыс жетекшісі Мұхтар Әблязов видеода шындық көрсетілгенін айтады. Жарияланған бейнероликтерді түсіру үшін Әблязовтың ақшасына Киев қаласында жарнамалық агенттік және азиаттық келбеті бар кәсіби актерлар мен модельдер жалға алынған. Негізінде олар Қазақстан Республикасының азаматтары емес. Бейнероликтердің мазмұны шындыққа жанаспайды және қазақстандық қоғамда әлеуметтік алауыздық пен араздықты тудыруға бағытталған. Прокуратура Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысының идеяларын насихаттауға Жанар Ахметова бота жәрдемі әлімен өзге де белсенділер көмектесіп жатыр дейді. Бұл әрекетті Қазақстанда жасаған ауыр және аса ауыр қылмыстар үшін жауаптан жалтару және қылмыстық қудалауды саясиландыру деп сипаттайды. Шетелде тұратын Ахметова мен жәрдемі әлі Қазақстанда сырттай сотқа тартылған. Олар айыппен келіспейді. Қозғалыс жетекшісі Мұхтар Әблязов бас прокуратураның айтқанын жоққа шығарып, өзі таратқан роликтерде тәрбиешілердің айлығының аздығына қатысты шындық айтылғанын жазды. Бірақ актерлар туралы сөзді жоққа шығармады. Соңғы күндері Әблязовтың YouTube-дегі каналында қазақстандықтарды шеруге шығуға шақырған бейне үндеумен роликтер жарияланған. Наурызда Астананың Есіл аудандық соты Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысын экстремистік ұйым деп танып, қызметіне тыйым салған еді. Ұйым жетекшісі қолындағы бұрынғы банкир бұл шешімді заңға қайшы деп мәлімдеген. Жергілікті құқық қорғаушылар Әблязов ісіне қатысты қудаланған саяси тұтқын деп танитын кәсіпкер Ескендір Ерімбетовтың ісі бойынша баспасөз конференциясымен алғашқы сот отырысы өтті. Жиынды көріп қайтқан әріптесім Аян Қалмұраттың сөзіне істейік. Аян, баспасөз жиынында не айтылды және кімдер болды? Иә, біз ғана қазір ғана Ескендір Ерімбетовтың алғашқы сот отырысынан келдік, бірақ алдымен бүгін таңертең өткен баспасөз конференциясын айтайын. Бүгін жиынға америкалық құқық қорғаушы адвокат Джаред Гансер келді. Ол Қазақстан билігімен диалог құруға келген және ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымовпен кездесуге келіп, онда саяси себеппен абақтыда отырғандардың азапталып жатқаны туралы айтуды көздеген, бірақ Қалмұханбет Қасымов кездесуден бас тартқан. Дегенмен адвокаттың айтуынша өзге адамдармен кездесу туралы Қалмұханбет Қасымов уәде берген. Одан бөлек америкалық адвокат елде отырған адамдардың 30 шақты азаматтың барлығы өздерінің ойлары үшін абақтыда отырған және елде сөз бостандығы шектеліп отырғанын айтты. Ол мұнда Ерімбетовтің ата-анасының өтініші бойынша келгенін жеткізді. Сот баспасөз конференциясына қатысқандардың арасында сіздің Әблязовқа қаншалықты қатысыңыз бар деп сұрақ қойғандар болды. Осы сұраққа америкалық адвокаттың не деп жауап бергенін тыңдап алсақ. Әблязов пен ешқандай байланысым жоқ. Ерімбетов ісіне араласуыма оның түк қатысы жоқ. Мені Ерімбетовтің ата-анасы қаржыландырады. Олар тек ұлдарын босатуға көмектесуде емес, елде саяси астары бар деп қамауға алынған барлық азаматтың мәселесін көтеруімді сұрады. Ерімбетовке қарындасың келіп, Әблязовке қарсы куәлік берсе босайсың деген ұсыныс айтылуы мен оның түрмеде азапталуы ақ бұл істің саяси астары бар екенін айқын дәлелдейді. Енді бүгін сот залына кіру өте қиын болды. Ақ жейде келген Ерімбетовтің қолдаушылары, жалпы туыстары мен құқық қорғаушылары есік алдына наразылық білдірді. Баспасөздің өзі тіпті әрең кірді. Енді қазір сондағы медиа аудандық сотының алдында болған көріністі көріп алсақ. Искандер! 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 Нас не пускают! Нас не пускают! Аян, сіздер сотқа сонда кіре алмадыңыздар? Одан бөлек сот отырсын. Біз кірдік басылымдардың туыстары мен құқық қорғаушылардың өтініші бойынша ең болмаса тар залда баспасөз өкілдері кірсін деген соң азаттық журналистерін кіргізді. Біз онда кіргенде көргеніміз жалпы бұған дейін құқық қорғаушылардың және қорғаушы тараптың жалпы ешқандайы баспасөздің қатысу туралы өтініш бермегенін және сот Шәріпов тап сол жерде баспасөздің қатысу туралы ходатайстан, яғни өтінішті қанағаттандырды. Біздің көргеніміз Жанар Балғабаева адвокат, Ерімбетовтің адвокаты бүгін
Ескендер Ерімбетовке қатысты бұл тартпау шарасын өзгерту туралы өтініш берді, бірақ прокурорлар бұл өтінішті қанағаттандырмауды сұрады. Өйткені мұндай бұл тартпау шарасын өзгерту туралы өтінішті іс қаралып жатқан кезде де бере алатын айтты. Алайда құқық қорғаушылардың алайда Ерімбетовтің қорғаушысы Жанар Балабаев мен оның әкесі прокурорлар қате ақпарат айтып адастырып отырғанын, өйткені іс қаралып жатқан кезде бұл тартпау шарасын өзгерту туралы өтініштер қаралмайтынын айтты. Енді осыдан кейін Балабаева жазбаша түрде Шәріпов, яғни судья Шәріповтен отвод беріп соттан, судьядан бас тартатынын айтты. Осы кезде сот отырысы өтіп жатқан залдан шешім қабылдау үшін шығып кетті. Сол кезде Ескендір Ерімбетов өзінің туыстарымен, құқық қорғаушылармен және басылымдармен араласқан болатын. Азаттық тілшілері де Ерімбетовке бір-екі сұрақ қойып үлгерді. Жалпы Ерімбетовтің айтуы бойынша ол өзін Қазақстан билігінің кепілдігінде отырған және саяси тұтқын деп санайтынын айтты. Жалпы Ерімбетовтің бізге толық не дегенін көріп алсақ. Давид, меня мучили, избивали, пытали. 2,5 месяца я сидел с заключенными в камерах. 5 человек меня избивали. Меня били металлической дубиной по голове. Меня хотели задушить. Были моральные, физические издевательства. Рахмет, бізге Алматыдан Ерімбетовтың ісіне қатысты ақпарат таратқан әріптесім Аян Қалмарат болатын. Азаптау туралы айыптаудың бір шот еген ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымов тұрғындар алдында есеп берді. Министрдің сөзінше, елдегі қылмыс саны азайған, түрмедегі жағдай жақсарған. Последние годы тюремное население страны существенно сократилось. Соңғы жылдары түрмедегілер саны айтарлықтай азайды. 2011 жылы 57 мың болса, биыл 35 мың. 15 жыл бұрын Қазақстан әлемдік рейтингте сотталғандар саны бойынша ақш пен ресейден кейін үшінші тұрса, қазір біз 78-ші орындамыз. Министр келтірген дерекке қарағанда сотталғандарға түрмеде орта білім беретін 54 білім мекемесі бар. Ал 35 мамандық бойынша білім беретін кәсіби колледждер саны 48. Қазақстандағы тұтқындардың көпшілігі жұмыспен қамтылған, ал халықаралық түрме реформасының Орталық Азиядағы өкілінің сөзінше, соңғы 7 жылға жуық уақытта 8 түрме жабылып, сотталғандар саны азайған. Бірақ түрмелер 2011 жылы Әділет министрлігінен Ішкі істер министрлігінің бақылауына өткен соң түзеу мекемелеріндегі жағдай қиындаған. Үлкейіп келе жатыр. Түрмеде көргендер, азаматтардың сандары да өсіп келе жатыр. Түрмеден қашып жатқандардың да саны көбейіп жатыр. Бұл жерде біз белгілі бір деңгейде Ішкі істер министрлігінің, яғни сол бір темірден жасалған қолғапта қысып ұстауы азаматтарды, ол яғни түрме деңгейінің дамуы емес, керісінше артқа кетіп, яғни белгілі бір деңгейде полициялық белгілі ұйымға айналуы болып отыр. Сенат ауыл әкімдерін тікелей сайлауға сақсына қарап отыр. Парламенттің жоғарғы палатасы сайлау туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын мақұлдамай мәжіліске қайтарып жіберді. Мамырдың соңында мәжіліс мақұлдаған заң жобасы бойынша дауыс берушілер мәслихат депутаттарын тек партиялық тізіммен сайлай алатын. Ал аудан мен ауыл әкімдерін тікелей сайлау мүмкіндігі қарастырылған еді. Бұған қоса жобада интернетте үгіт-насихат жүргізу сайлау туралы объективті, шынайы және кәсіби деңгейде хабар таратуды жүйелеу ұсынылған. Сенат депутаттары ауыл әкімдерін тікелей сайлауды заң жобасына енгізуді кейінге қалдыруды ұсынып, жобаны кері қайтарды. Қазақстанның әділет министрі Марат Бекетаев заңның сенаттан өтпеуіне қатысты пікірін айтты. Сайлау комиссиялары жергілікті деңгейде, аудандық деңгейде жояды. Облыстық сайлау комиссиялары олардың жұмысын атқарады. Екі сайлау комиссияның мүші тұрақты түрде өз жұмысын атқарады. ВИЧ-дерті жұққан балаларды психологиялық қолдау шарасы Шымкентте алғаш рет өтті. Ұйымдастырушылар ата-аналардың өздері. Шипасы жоқ дертке шалдыққандардың ата-аналары ұйымдастырған акция «Батылдық қорапшасы» деп аталады. ВИЧ жұқтырған балалар жылына 4 рет оңалту орталығында емделеді. Мамандар жиі сырқаттанған балалар күйзеліске көп ұшырайды дейді. Сондықтан олардың көңілін көтеру үшін ойыншықтар мен кітапшалар үлестірілген. Бұл іс-шара өте жақсы. Бұл балдарымыздың осындай жаңада көк тамырына егілген ем-домның жаңа анализдердің жаңағыдай қорықпай тапсыра беруіне, ем алуына көмектеседі. Қазақстандық желі қолданушылары бүгін жиі талқылаған тақырыптарды шолып шығайық. Кезек әріптесім Жалғас Ертайда. Бәріңе сәлем. 14-ші маусым халықаралық блогерлер күні екен. Жел қолданушылар Олжас Беркінбаевқа ұқсап, бір-бірін мейрамдармен құттықтап жатыр.
атты шола дүшетай сияқты блогерлер күн 2007 жылдан бері атап өтеді деп қызық деректерін бөлісіп отырғандар да бар. Ал Марғұлан Боранбай болса, блогерлер күн құрылысшы я болмаса шахтердің күн сияқты атап өту керек деп ұсыныс айтып отыр. Маржан Султан да қалыспай, мынаға ұқсаған әзіл фото іліп қойыпты. Айтпақшы, бүгін донорлардың да күні екен. Соған орай Данияр Қосназаров қан құю жыл сайын миллиондаған адамның өмірін құтқарады. Мысалы, былтыр 80 мың қазақстандыққа қан құйылған деген статистика жариялады. Тағы бір қызық тақырып, бас прокуратура Мұхтар Әблязовтың митингге шақырған видеоларында актерлер ойнаған деген ақпарат таратты. Желіде осы туралы Есенәлі Өкен ақыры жалдаған екен, бірден Голливуд актерлерін шақыру керек деп әзілдеп отыр. Мұрат Ахметовке роликтегі актерлердің ойыны ұнамай қалыпты. Ол ақшаны тым аз төлеген-ау деп жазады. Ал Мұхтар Әблязовтың өзі осы туралы пост жазып, видеода актерлер ойнаған тиістеген жоқ, бірақ роликте айтылғанның бәрі рас деп мәлімдеді. Сонымен бүгінге осы. Азаттықтың желіде парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды кетпеңіздер. Келесі кездескенше. Жанкүйерлер тарихтағы ең қымбат футболдан әлем чемпионатын көруге Мәскеуге жиналып жатыр. Ал Ресейдің оппозициялық саясаткері Алексей Навальный абақтыдан шықты. Жахан жаңалықтары алдағы топтамада. Бірнеше сағаттан соң Мәскеудің Лужники стадионында футболдан 21-ші әлем чемпионаты салтанатты түрде ашылады. Оған әлемнің футбол жанкүйерлері, өнер қайраткерлерінен бөлек саясаткерлер, Ресей, Қазақстан, Белоруссия, Абхазия, Қырғызстан, Молдова, Панама, Боливия елдерінің бірінші басшылары қатыспақ. Салтанатты шарадан соң Ресей және Сауд Арабиясының футбол құрамалары бірінші матчты ойнайды. Бір айға созылатын футбол чемпионатына әлемнің 32 футбол құрамасы қатысып 64 ойын өткізеді. Матчтар Ресейдің 11 қаласында өтеді. Биыл футбол тарихында тұңғыш рет видео арбитр қолданылады. Мамандар жаңа технология көмегімен ойындағы дау-дамайлар азаяды деп үміттенеді. Ресей билігінің дерегінше чемпионат шығыны 500 миллион долларға жоқ. Қаражаттың көбі жаңа стадион салуға ескілерін жөндеуге жұмсалған. Кейбір сарапшылар мұны әлемдегі ең қымбат чемпионат деп атаса, Ресей мұны жоққа шығарады. Чемпионатқа байланысты қауіпсіздік шаралары күшейген. Әлем біріншілігіне қатысатын Австралия, Ұлыбритания, Исландия мен Польшаның мемлекеттік өкілдері турнирге байкот жариялаған. Грузия премьер-министрі Георгий Квириакашвили отставкаға кетті. Премьер-министрдің өзі кабинет мүшелерімен келісе алмағандықтан кеттім десе, сарапшылар оның отставкасын Тбилисидегі жаппай наразылық шараларымен байланыстырады. Мен әрдайым командадағы ойыншы болып келдім, солай болып қаламда. Сондықтан әріптестерімнің көңіл күйін көріп тұрмын. Осындай қадамға бардым. Мұндай шешімді кез келген басшы қабылдар еді. Бүгін қызметінен кетемін. 50 жастағы Квириакашвили 2015 жылдан бері үкімет басқарған. Грузияда мамырдың аяғы мен маусым басында жаппай наразылық болып, жұрт былтырғы екі жас өспірім қазасына қатысты сот шешіміне қарсылық білдірген. Ресейде оппозициялық саясаткер Алексей Навальный қамаудан шықты. Мәскеу соты 5 мамырда Ресейдің бірнеше аймағында өткен «Ол бізге патша емес» атты акциядан кейін заң бұзу деп саясаткерді 30 күнге қамаған. Сот оны полицейге қарсылық көрсетті деп те айыптаған. Саясаткер жақтастары Навальныйдың қамалуынан саяси астар көреді. Биыл Ресей президенті болып 4-ші рет сайланған Владимир Путин инаугурациясы алдында Ресейде өткен «Ол бізге патша емес» атты қарсылық акциясында 1600-ден астам адамды полиция ұстаған. Алексей Навальный Ресейде билік өкілдерінің жемқорлық іс-әрекеттерін әшкерелеуші ретінде танымал. Мақпал Мұқанқызы, Тоқмолда Құсайын, Азат Ньюс. Бүгінгі жаңалықтар етті осындай болды. Өзге де ақпарат Азаттық веб-сайтында және әлеуметтік желідегі парақшаларымызда. Қайта жүздескенше, күн жақсы.